адамдар неге изменаға барады? Мейлі ажырасқан болсын, мейлі күйеуі қайтыс болған болсын, мысалға әрбір әйел екінші рет, үшінші рет неге құру керек? Немесе кәсіпкер, мемлекеттік қызметтегі танымал кісілер болады. Мысалы, әйелдер келеді, отбасына бақытты емес. Бірақ ажырасайын десе ажыраса алмайды. Күйеуі молодец, тырнақшаның ішінде молодец. Не істеген? Ажырасқан халде әйел ештеңе ала алмайтын жағдайға келген. Көп жағдайларда көп ақша болғаннан кейбір ер азаматтар соны көтере алмайды. Жастары 45-50-дегі адамдар 20 жасында, 18 жасында махаббатсыз бастайды. 50 жастағы махаббатты, 50 жастағы махаббат басқаша болады. Ержан мырза, бізге уақыт бөліп сұхбат берейін деп жатқаныңызға рахмет. Бүгін бізде жалпы тақырып отбасы құндылықтары. Өзіңіз де енді білесіз, бізде көп айтылып та жүр мәселе ажырасу мәселесі бойынша. Осы салада жүргеніңізге жалпы 10 жыл болды. Нақты отбасыларға көмектесіп, консультация беріп деген секілді. Ең жиі кездесетін мәселелерге тоқталып өтіңізші. Екі жастың арасында міне отбасылы болды, ажырасуға себеп болатын ең негізгілері жиі кездесетін. Жалпы саламатсыздар ма? Қош келдіңіздер. Біздің офиске келіп подкаст түсіріп жатқаныңызға өте қуаныштымын. Ерекше отыр. Бірінші рет осылай болай деп жатыр негізі. Сондықтан тақырып та өте өзекті. Шын мәнінде мен осыдан бір 10 жыл бұрын отбасы психологиясымен айналыса бастадым. Өзім педагогика психология мамандығы бойынша магистратура аяқтадым. И сол кезде жалпы психологиямен айналысайын ба, қандай психологиямен айналысайын, қалай бағытта айналысайын деген кезде мен оған дейін 13 жыл мектепте жұмыс істедім. Соңғы 3 жыл мектепте директор болдым даже. И байқайтыным балдардың үлгерімі, сабағы, түсінігі, мінез құлқы көп жағдайларда отбасыға байланысты. Мысалға мен істеген өңірлерде, Қазақстан әртүрлі өңірлерінде жұмыс істедім. Кейбір жерлерде сыныпта 50%-ға дейін толық емес отбасылардың балдары болатын, ата-анасы ажырасқан отбасылардың ата-аналары болатын, ажырасу үстінде болған балдарды қатты қалай қиналғанын көретін. Сөйтінде мәселе демек баланы қаншалықты жақсы мектепте оқуында емес, мәселе баланы қандай отбасынан шыққанында деп мен целенаправленно осы отбасы мәселесімен айналысайын деп отбасы психологиясымен айналысып келе жатырмын. Енді біз шыны керек әр келген клиенттің жағдайын жазамыз, өзімізге түртіп аламыз. Менде қаншама нелер бар, блокноттар бар. Әрқайсысы айтқан кезде бір оқиға, әрқайсысы бір кино, әрқайсысы бір әлем. Соның ішінде ең жиі кездесетін проблемалардың бірінші орында, наверное, көзге шөп салу шығар. Көзге шөп салу, измена. Екінші бұл туған туысқан, ата-ене, әке-шешелердің отбасыға араласуы, соның кесірінен жұптардың бір-бірімен үнемі қақтығыс үстінде болуы. Көп кездесетін мәселе. Одан кейін тәуелділік проблемасы жиіленіп бара жатыр соңғы кездері. Күйеуім дудаман, күйеуім тәуелді, күйеуім түрлі нашақорлық препараттар қолданады. Бір жағынан ажырасқым келеді, бір жағынан балдарым әкесі өспесін дейді. Осыдан бір қимастық бар. Осы проблемалар негізгі проблемаларға жатқызуға болады. Жаңағы бірінші мәселеден бастап айтып өтсеңіз, сонда мысалы қазір өзіңізде белгілі Threadsте өзекті талқыланатын тақырыптар болса, өзіңіз айтқандай көзге шөп салу, енді орысша айтқанда измена міндетті түрде кіреді екен. Осыған тоқталып өтіңізші, бұл қалыпты жағдай ма, және қай тараптан жиі қателік кетеді, біз қалай жалпы күресе аламыз ба бұл мәселемен деген секілді. Енді, наверное, бұны ешқашан қалыпты ретінде көрмеу керек шығар. Мәселенің жиі кездесу, оны бізді қалыпты қылмау керек. Негізі психологияда окно авертона деген түсінік бар. Белгілі бір ұғымдарды сізге қайта-қайта айта бергеннен кейін, қайта-қайта талқылай бергеннен кейін, соған байланысты пост, рилс, кино, сериал, әңгіме көре бергеннен кейін, ол мәселе сіз үшін қалыпты бола бастайды. Негізі қоғамның санасына белгілі бір дүниелерді енгізу үшін осындай методтар қолданады. Майда-майда, кішкентай бір ұстайын десем, бір ештеңкесі жоқ. Бірақ олар әр жерде болғаннан кейін қоғамның санасы өзгереді. Измена көп, бірақ ол көп болуы оны қалыпты жағдайға келтірмеу керек. Жиі кездесу оны қалыпты жағдайға келтірмеу керек. Осыған ерекше назар аударуымыз керек та. Сондықтан кейбір кезде мен түрлі жаңалықтарда, түрлі подкасттарда
әсіресе танымал кісілердің отбасылық мәселелерін көрген кезде, ажырасып жатқандарын көрген кезде, ажырасуға себеп сол көзге шөп салу, басқа әйел, екінші отбасы мәселелерін көрген кезде екі ойлы боламын шыны керек. Біріншісі, мүмкін қоғам бұндай нәрселерді білу керек, есту керек, сақтану керек, абайлау керек. Екіншіден, көре бергеннен кейін бәрі істеп жатыр ғой деген ой түсінік қалыптасады. Пәленде істеп жатыр ғой, түгенде істеп жатыр ғой, ананікі де бар, мен неге істемеу керекпін? Маған неге істемеске? Мен істесем не болады екен деген сияқты. Сондай бір қалыпты халге келтіру қаупі бар. Осы жағынан мәселені өте абайлау керек. Мысалға, суицид мәселесі де соған байланысты зерттеулер бар. Қай елде суицидке байланысты жаңалық көп шыққан сайын суицид көбейе берген. Сондай бір волна байқалған. Сол үшін көп жағдайларда суицид қаншаты көп болса да ол туралы көп айтылмайды. Немесе тар шеңберде саланың мамандары айналасында төңірегінде ғана талқыланады жалпы. Сондықтан көп болып жатыр, жиі кездесіп жатыр, оны біз қалыпты көрмеуіміз керек. Екінші нәрсе, бұмен күресуге болады ма, алдын алуға болады ма? Күресуге болады, алдын алуға болады. Бұл қарапайым отбасы психологиясын білумен байланысты. Мысалға, біз қарапайым бір 4 дөңгелекті көлікті жүргізу үшін кем дегенде 2 ай, 3 ай курсқа қатысамыз, арнайы жүргізуші куәлігін аламыз. Бұл көлікке байланысты, жол жүру ережелеріне байланысты, жол жүру қауіпсіздігіне байланысты барлық нәрсені біледі, түсінеді, ескереді деген құжат. Мен қанша жылдан бері осы идеяны жалпы үкімет деңгейінде ұсынып отырмын. Біз де үйленер алдында арнайы курстан өтіп сертификат алуды міндеттеуіміз керек. Жастарды отбасылы болуға міндеттеуіміз керек. Оқып, ізденіп, үйренуге міндеттенуіміз керек. Өйткені көбісінде отбасы туралы түсінік мүлдем жоқ. Кейбіреулер бұны ата-анасының моделі ретінде қарайды, үйтіп бүйтіп бір нәрсе тұра береміз дейді. Кейбіреулеріне тым романтизировать етеді, кинодағыдай болу керек, инстаграмдағыдай болу керек, корейский фильмдердегі сияқты болу керек деп күтеді. Ол да болмайды. Бірақ реально отбасы өмір, реально адамдар арасында қарым-қатынас, реально махаббат пен сүйіспеншілік қалай болу керек? Отбасы қалай құрылу керек? Сырттағы қауіп-қатерге қарсы қалай қорғану керек? Бізді қандай қауіптер күтіп отыр? Қандай ережелер сақтану керек? Қандай ритуалдар, дәстүрлер міндетті түрде енгізілу керек? Соның нәтижесінде отбасы берік болатындай. Бұған байланысты көп адамдардың білімі жоқ, түсінігі жоқ. Және бұл тек қана жас отбасылар деп қарамау керек. Мысалға, менің семинарларыма, тренингтеріме жастар 50-ден асқан, 60-қа келіп қалған кісілер қатысады. Мен кәдімгі оларға аға, апа деп сөйлесем, мысалға, тренинг барысында. Сонда қараңызшы, олар отандасқанда мысалы 20 жыл, 10 жыл болса да, сол уақыт аралығында әлі нақты білмейді деген сөз ғой. Дұрыс қарым-қатынас құруды 50 жасында үйренгісі келе ма сонда? Осы жасқа дейін үйтіп-бүйтіп тұрдық, балдар өсті, бірақ бір нәрсе жетпей жатқанын білеміз. Үйтіп-бүйтіп балдар өсті, қарым-қатынас өзгеріп бар жатыр, жаңа деңгейдеміз, көп нәрсе бізге түсініксіз. Үйтіп-бүйтіп өсті, ішіміздегі түрлі сезімдер, ойлар бар. Бұларды қалай реттеуіміз керек? Өйткені сол уақытқа дейін нақты қарым-қатынасты зерттеп зерделеуге балдар кедергі. Отырып отношения туралы сөйлесейік деген кезде, мына жақта бір бала жылап жатыр, мына жақта бір баланың сабағын оқыту керек, мына бір бала бір нәрсе оқып қалды, мына бала мектепке бару керек, мына бала университетке, мына бала үйлену керек деген кезде бір қарбалыстың ішінде біз бір-бірімізді ұмытып қаламыз. Сөйтеді, мысалы, сол жасқа дейін адамдар келеді, үйренеді. Яғни бұл әр жаста қажетті білім, әр жаста қажетті дағды, әр жаста адам өзі жетілдіріп, дамытып үйреніп отыру керек. Ең бірінші нәрсе осы. Мысалға, ең қарапайым нәрсе, измена туралы сөйлесіп отырмыз ғой қазір. Адамдар неге изменаға барады? Ең жиі кездесетін кейс, адамдар жалын іздейді. Мысалға, мен әйелімді 20 жыл бұрынғыдай неге жақсы көрмеймін? Мен бір әйеліме деген влечение неге бұрынғыдай емес? Маған неге басқа әйелдер қызығырақ тартылымда керек өз әйелімнен бөлек дейді мысалға. Сөйтеді, қыз жігіт болып жүрген кездегі бір сезімдерді іздей бастайды, сол кездегі бір махаббатты іздей бастайды. Мен бұрын бұл әйел үшін әртүрлі ерлік жасауға дайын едім ғой. Не болып кетті? Қартайып кетті, әдемес болып кетті, тартымыз өмірде драйв жетпей жатыр, адреналин жетпей жатыр, интрига жетпей жатыр дейді. И сол жетпей жатқан нәрсені сырттан іздей бастайды. Бұл түбегейлі
инфантилді түсініктегі адам көзқарасы. Инфант бала сияқты. Яғни ол өзінің жасына сай, өзінің ортасына сай, қалыпты болған дүниемен өмір сүрудің орнына бұрын балалық шағында кішкентай кезде болған нәрселерді іздеп аңсап жатыр да. Ал негізі махаббаттың сүйіспеншіліктің эволюциясы деген түсінік бар. Махаббаттың эволюциясы деген түсінік бар. Махаббат ешқашан адамдар арасында бір қалыпты болмайды. Және ол кезеңге сай, дәуірге сай, уақытқа сай өзгеріп отырады, дамып отырады, формасы өзгереді. Және сіз сол кездегі, сол сәттегі, сол формада махаббатты түсініп, қабылдай алатын болсаңыз, сіз ол махаббаттан күшті ләззат аласыз. Көңіліңіз толады, қанағаттанасыз. Егер сол өзгерісті, эволюцияны түсінбесеңіз, қазір махаббаттың түрі осындай болу керек екенін білмесеңіз, бұрынғы нәрселерді іздей бастаңыз, тогда түсініспеушілік жиі туындайды. Сол үшін мысалы жастары 45-50-дегі адамдар 20 жасында, 18 жасында махаббат іздей бастайды. 20 жасар, 25 жасар қыздармен, әйелдермен қарым-қатынас құрғысы келеді. Қайтадан ғашық болдым, қайтадан адреналин, қайтадан жүрегім тебіреніп жатыр, қайтадан өмірімде бір мағына, смысл, драйв пайда болды. Значит, мен ажырасуым керек, үйленуім керек, немесе басқа біреумен қарым-қатынас құруым керек деп ойлайды да, қаншама отбасы соны құрдым кетіп жатыр. Ал негізі 50 жастағы махаббатты, 50 жастағы махаббат басқаша болады. Ол кезде қатты интрига болмайды, стабильность болады, адреналин болмайды, бірақ тұрақтылықтың берген қауіпсіздік сезім болады. Әдемі қартаю, әдемі есею болады. Балдар өсті өнді, енді қоғам үшін, ел үшін қызмет етейік, пайдамызды тигізейік, жұмыс істейік, кәсіп жасайық, дамиық деген түсінікте болады. Бұрынғыдай біз 18 жастар балдар сияқты бірімізге жүгіре алмаймыз. Бірақ 50 жастағы махаббаттың ерекшеліктерін біліп, соған қарап біз де бақытты бола аламыз. Яғни әр нәрсені өз жасында, өз ортасында қабылдай алу өте маңызды. Сол үшін изменаның осындай түрлі мәселелері, изменаға алып келетін түрлі жағдайлар болып тұрады. Жаңа өзіңіз айтқандай, енді үкіметтік деңгейде қабылдау керек дедіңіз ғой, отбасын құруға. Мынандай сұрақ туындайды, неке шартын жасау керек пе, бұл қажет пе жалпы? Орысша айтқанда брачный контракт дейміз ғой, отбасыларға. Осы туралы айтып өтіңізші. Қызық жағдай. Негізі неке дегеннің өзі бір шарт. Ерлі зайыптар арасында неге біз некелесеміз? Неге қыз жігіт болып жүре бермейміз? Неге бірге тұра бермейміз? Неге біз бір рәсім жасап, адам жинап, ЗАГСқа барып, мешітке барып, куәгерлерді жинап, той жасап, 200-300 адам жинаймыз да некелесеміз? Өйткені неке деген сөз шарт деген сөз. Мен мына кісіні жұбай ретінде алдым. Мен мына кісіні ерім ретінде қабылдадым. Біз бір-бірімізге жақсы күнде, жаман күнде бірге болуға, бір-бірімізге адал болуға, отбасын бірге жүргізуге, баланы бірге тәрбиелеуге уәделестік. Сіздер барлықтарыңыз біздің осы қуанышымызға куәгер болыңыз дейді. Содан кейін ғана араласып сөйлесіп жүрген қаншама әйелдің ішінен осы әйел ерекше болады. Оның белгілі құқықтары бар, белгілі бір талаптары бар, белгілі бір міндеттері бар, жауапкершіліктері бар. Негізі неке деген шарт деген сөз. Біз некенің қасиетін ұмытқандықтан, некенің құндылығын ұмытқандықтан, қазір неке шарты деп кәдімгідей ресми брачный договор қағазға төгейік, пункт жазайық, белгілейік, қол қояйық, оған ертең қандай да бір әкімшілік, қылмыстық, сот алдында бір жауапкершілік болсын деп, оны біз рәсімдеп жатырмыз. Бұл дұрыс қой енді. Әрине ол дұрыс, өйткені некенің шарт екенін түсінбеген адамдарға оны жазып көрсету керек. Жазып міндеттеу керек, қол қойдыру керек, оған белгілі бір жауапкершілік болу керек. Санасы бар адамдарға ондай келісімшарт керек жоқ. Қағаз жасаудың керегі жоқ, олар онсыз да түсінеді, артығымен жауапкершілік қабылдайды және некенің белгілі бір міндет екенін біледі. Ал отбасын тұрақтандыру және әртүрлі казустық жағдайларды алдын алу мақсатында, сонымен қатар отбасы бұзылған кезде қандай да бір тарап, мейлі әйел болсын, мейлі еркек болсын, зиян шекпес үшін, жапа шекпес үшін, сыртта қалып қоймас үшін менің ойымша керек нәрсе. Мысалға, мен мынандай нәрселерді көп естимін. Үлкен кәсіпкер, енді әртүрлі деңгейде клиенттермен жұмыс істейміз. Көбінесе кәсіпкер, мемлекеттік қызметтегі танымал кісілер болады. Мысалы,
әйелдер келеді, отбасына бақыт емес, Мгм. бірақ ажырасайын десе ажыраса алмайды. Мгм. Неге? Мен қазір ажырассам ештеңкесіз қаламын. М, Неге ештеңкесіз қаламын? Өйткені күйеуі молодец, тырнақшаның ішінде молодец. Не істеген? Ажырасқан халде әйел ештеңке ала алмайтын жағдайға келген. Ол неке шарты емес бірақ. Сол неке шарты болмаған үшін осылай болып жатыр. Сол үшін неке шарты керек Себебі деп жатыр. әйелдер, осыны көтерген себебін кешіріңіз. 20 жыл, 15 жыл бір отбасында тұрады, ажырасқан соң қиналып қалатын әйелдер. Неге? Қиналып қалады, ештеңкесіз қалады. Не моральдық тұрғыдан компенсация жоқ, не материалдық тұрғыдан компенсациясы жоқ. Және енді мынандай бір сөз бар ғой, әйел жоқшылықта, еркек тоқшылықта сыналады дегендей. Көп жағдайларда көп ақша болғаннан кейбір ер азаматтар соны көтере алмайды. Ал егер осындай бір неке шарты болатын болса, брачный договор болатын болса, ол жерде измена жасалған жағдайларда, осындай болған кезде деген сияқты, мынандай компенсация болады, мынандай штраф болады, дүние мүлкін былай бересің, былай бөлісесің деген моменттер жазылатын болса, менің ойымша ол некенің тұрақтылығына әсер етеді. Және болмай қалған жағдайларда да екінші тарапты ештеңкесіз далада қалып қоюдан сақтайды. Менің айтып жатқан кәсіпкер мысалы үйін анасының атына жазғызған, машинаны інісінің атына жазған, кәсіпті туысының атына жазып қойған, әйел бар, бір нәрсе алайын десе, как будто бір бомжпен өмір сүріп жатқан сияқты өмір бойы. Хотя зәулім үйде тұрып жатыр, күшті машинамен жүріп жатыр, шетелде демалып жатыр, ештеңке нақты былай ұстап алатындай өзімдікі. Мен қазір кетсем ештеңкесіз қаламын, 5 баламмен, 4 баламмен, 6 баламмен не істеймін, қайда барамын деп мысалы қиналады. Егер оны ресми түрде барлығы белгіленетін болса, компенсациясы, суммасы жазылатын болса, онда менің ойымша біз көп әйелдерді түрлі проблема сақтап қаламыз. Бірақ бұл жерде әрине мәселенің екінші жағы бар. Бұл неке шартымен манипуляция жасау мәселесі. Ол қалай жасалады? Манипуляция қалай жасалады? Мысалға мен отбасыда қандай да бір қиынды кризис туындаған кезде, оны шешудің орнына ажырасуды біз жеңілдетіп жүрміз мүмкін. Яла миды қатып ажыраса салайын, и так жартысын мен аламын ғой. Яла миды қатып ажыраса салайын, маған 100 000 доллар компенсация береді ғой. Яла миды аштырып қойшы, осыған шыдап жүремін ба, тұрсаң тұр, тұрмасаң кетші бар, мен өзімді аламын да кете беремін деген нәрсеге бару мүмкін да. Ал отбасы ол әртүрлі материалдық дүниелерден тыс, оның моральдық тұрғыдан, рухани тұрғыдан қасиеті бар, жауапкершілігі бар, міндеттемелері бар. Және алдымызға шыққан проблемаларда біз жан-жаққа қашу емес, бірігіп сол проблемаларға қарсы тұру, проблемаларды шеше алу дағдысын көрсете алуымыз керек. Тағы бір сұрағым, жалпы әйел адамдарға тоқталайықшы. Әйел адамдар отбасын құрғаннан кейін көбінесе жіберетін қателіктері жаңағыдай күйеуіне өзін ұмытып, отбасына күйеуіне беріліп, бірақ кейін 20 жылдан кейін міне белгілі себептермен ажырасқан кезде әйел өзін жоғалтқандай қиналып қалады. Осыған қатысты жалпы не айтасыз? Отбасылық өмірде әйел өзін жоғалтып алмайтындай не істеу керек? Мен ондай уәждерді естідім, әйелдердің шағымданатыны. Вот мен бала тудым, бала қарадым, балады өсірдім, жақсы әйел болдым, жақсы келін болдым, өзімді жоғалтып алдым деген. Енді бұның барлығын істеп жатқан кезде, әйелдің өзін жоғалтып алмау өте маңызды. Но мына риторикада мен мынандай қауіп көріп отырмын. Демек, бала туу бұл әйелге ешқандай құндылық бермейді екен. Яғлан бала туып. Демек, үйде күйеуінің жағдайын жасап, комфорт создавать ететін әйел болу бұл бір қауіп екен. Яғлан мен онымен айналысып. Демек, мен үйлене салып, күйеуіммен емін еркін рахат қарым-қатынас құрудың орнына өзімді реализовать етуім керек, өзімнің мансабымды бірінші орынға қоюым керек дейді. Сөйтеді, бұл отбасылардың тұрақтылығына кері әсер етеді. Демографияға кері әсер етеді. Мысалы, child free деген ұғым бар батыстан. Мысалы, үйленеді, мен жұмысымды істеймін, сен жұмысыңды істей бересің, маған бала керек жоқ. Өйткені аяғым ауыр болды, жүкті болдым. Бала деген сөз қаласа да қаламаса да биологиялық тұрғыдан әйелді белгілі бір дәрежеде өмірін стоп қылады, өмірін пауза алады. Қаласа да қаламаса да бұрынғыдай жұмыс істей алмайды. Қаласа да денсаулық мүмкіндік бермейді. Қараған кезде. Сол үшін ода не бар? Декрет бар, босану бар, демалу бар, өзіне келу бар. Ал бұны кім істейді басқа?
мен бала тумаймын, немесе бірінші бала мен тудым, екінші бала сен ту деп күйеуімен санасып отыра алмайды ғой бізде. Бала туатын, дүниеге алып келетін, демографияға септігін тигізетін бір ғана адам бар, ол әйел. Енді оны біз таңдай алмаймыз, табиғат солай қалыптастырды барлық нәрсені. Енді сондай функционалда әйелдер мынаны не қылмау керек та. Мысалға мынандай айтады, мен 3 бала тудым, әрқайсысымен 2 жыл декретте отырдым, мен 6 жыл 10 жыл қалып қойдым дейді да. Негізі 6 жыл 10 жыл қалып қойған жоқ. 6 жыл 10 жыл ол басқа рөлде болды. 6 жыл 10 жыл ол ана болды. Ана болу әркім қолынан келе бермейді. И сіз ана болуды, бала тәрбиелеуді, ұлт тәрбиелеуді бір андай бір қалып қойғандық, өзіміз жоғалтып алғандық ретінде көрсететін болсақ, бұл жастарға, қоғамға жаман үлгі деп ойлаймын. Керісінше мен өмірдің мына кезеңі ана болдым, бала сүйдім, тәрбие бердім, фундаменттерін қалыптастырдым, белгілі бір дәрежеде балабақшаға баратындай, мектепке баратындай, өзін алып жүретіндей деңгейге алып келдім. Енді мен мысалға 22 жасымда мен тұрмысқа шықтым ба, 30 жасымда бала қарадым ба, 22-30 жас аралығында менің карьерам, мансабым белгілі бір дәрежеде паузада болып қалды. Окей, 30 жасқа келді, балдар более-менее бастайтын болды ма, 30 жаста 22-де қайдан қалған едім, ары қарай соны жалғастыра беру керек. Ары қарай соны дамыту керек, ары қарай сол бағытта жұмыс істей беру керек. Яғни біз мысалға әсіресе шетелде, батыс елдерінде сол мысалдарды көп естіп жатамыз. 70 жасында университетке барады. 50 жасында кәсіп бастайды. 60 жасында миллионер болады. Яғни сол үшін бұл ана болу, әке болу, отбасылы болу, бұл ешқашан қалып қойғандық емес. Өзін жетілдіру, дамыту, өсіру ешқашан кеш емес. Осы тұрғыдан қарау керек деп ойлаймын. Жалпы қазір Бостон некесі деген бар. Осыған қатысты не айтасыз? Бұл қазақ қоғамына керек пе? Себебі бізде жасыратын жоқ, жалғыз басты әйелдер бар, иә? Бостон некесі туралы айтып өтіңізші. Мен шет жағасын іздестірдім. Түсінгенім бойынша белгілі бір қиындықтары, өмірі біріне ұқсас адамдар тұрмысты бөлісу үшін бірге тұра бастайды. Бостон неке деген неке жоқ ол жерде. Мысалға ажырасқан әйелдер, күйеулерін жоғалтқан әйелдер, белгілі бір мен мысалы квартираға жалғыз өзім төлегенше бірге төлейік, бірге тұрайық. Мен үйде жалғыз өзім өмір сүргенше, қиналғанша үйде хотя бірімізге серік болайық, өмірде бірімізді қолдайық, көмектесейік деген ұғым бар. Ұғым деп түсінемін, дұрыс қой. Енді мен бұны шет жағасын естідім, қарадым. Бұл жерде әрине, егер материалдық тұрғыдан қиналып жатса, адам өзін жалғыз сезініп жатса, оның бір Бостон некесі деп бір ат қойып, оны бір ресми бір халге келтірудің керегі жоқ, мүмкін да. Бірақ мысалға маған жалғыз қиын, саған жалғыз қиын, белгілі бір уақыт бірге тұрайық. Сол. Бірақ мына нәрсені ескеру керек. Сіз қасыңызда белгілі бір өміріңіздің қиын сәттерінде сізді алып шығатын, қолдау білдіретін, серіктес болатын адам табылады. Бұны уақытша екенін ұмытпау керек. Айналып келген кезде мейлі ажырасқан болсын, мейлі күйеуі қайтыс болған болсын, мысалға әрбір әйел екінші рет, үшінші рет неке құру керек. Отбасы құру керек, өз ер азаматын табу керек, қартайғанға дейін жалғыз қалмау керек. Все, мен ажырастым, бүкіл өмірімді балдарға беремін. Бұл дұрыс емес. Все, мен ажырастым, құрсын еркектерден көңілім қалды, өмір бойы бұдан жалғыз өмір сүремін. Бұл да дұрыс емес. Бұл психологиялық тұрғыдан да, физиологиялық тұрғыдан да, денсаулық тұрғыдан да, психика тұрғыдан да адамға өмірінде серік керек міндетті түрде. Бостон некесінде болған кезде сізге уақытша сол серік қажеттілігін бір адам жауып отырады, және кейін сол өмірлік серікті, шынайы серікті таба алмау ықтималы бар, таба алмау қаупі бар деп айтамын. Сол үшін біздің қоғамда ол нәрсе қатты жоқ. Бірақ бір вариант ретінде қарап көруге болады деп ойлаймын. Жалпы қазір ене темасына тоқталсақ, бізде жаман кейіпкерге айналып кеткен жасырын емес. Қалай ойлайсыз, бұған не түрткі енелер мен келіннің арасындағы болатын конфликтке? Бала екеуі де бір жігіт жақсы көреді. Екі әйел бір жігіт жақсы көрмейді, всегда конфликт болады. Мен ол нормальный нәрсе, просто қатты драматизировать етпеу керек. Әркімді өз рөлінде қабылдау керек. Енем менің күйеуімді маған қызғанып жатыр деп ренжудің орнына,
Ол ана баласын қызғанып жатыр, қалыпты жағдай. Менің ертең балам өлсе мен де қызғанамын деу керек та. Қатты оған көңіл бөлмеу керек менің ойымша. Немесе енелер, мен сонша мәпелеп тәрбиелеп өскен баламды ана қыз там дауыс көтеріп жатыр, сөз қайтарып жатыр, жағдайын жасап жатыр, қарай алмай жатыр деп баланы бір кішкентай бөпе сияқты қарауды қойып, ол оның әйелі, анасы емес. Сосын мен сияқты қарамау нормальный нәрсе. Әйел сияқты талап ету нормальный нәрсе. Мен оны ол ана рөлінде боламайды. Балам оны жар ретінде таңдаған болса, демек оның көңілінен шығатын, оны бақытты қылатын нәрсе сол. Уақытылы келінімен былай айтқан кезде жағаласпай екінші рөлге түсе алуды үйрену керек. Енелер осыны жасаған кезде көп семейный проблемалар шешіледі. Керемет айттыңыз, бірақ оған жету үшін де адам эмоционалды түрде ересек адам болу керек. Бізде жасы мысалы 40-қа 50-ге келсе де әлі баланың қылығын жасайтын адамдар бар, және олар эмоционалды әлі толық жетілмеген деген де пікірлер бар. Осыған қатысты не айтасыз жалпы? Бар. Қазір ақпарат көп болғанымен есею аз болып бара жатыр бізде. Бізде 18-20 жаста профессор сияқты білім болады. Бірақ бір 15 жастағы адамның жауапкершілігі болмайды. Бұрынғы замандарда наоборот еді. Ақпарат аз еді, бірақ есею көбірек еді. Жауапкершілік алу көбірек еді, бір өзін ұстау, бір салмақтылық. Мысалға, бұрын бір мен үшін 18-20 жастағы жігіттер, біз жастау кезде үлкен бір ересек адам сияқты көрінеді. Мысалы, қазір 18-20 жастағы балдарға қарайсың, әлі оларға бір нянька керек, бір бала сияқты, мысалы, жауапкершілік алу тұрғысынан. 30-40-тағы ер азаматтар, уже өмір көрген, кәдімгі состоявшийся адамдар сияқты көрінетін бұрын, мысалы. Жүріс-тұрысы, әңгімелесі, өзін ұстауы, бір салмақтылығы болатын еді. Қазір 30-40-тағылар білмейтін нәрсесі жоқ, бірақ кейбіреулер әлі баланың қылығын жасап жатқан болуы мүмкін. Осы тұрғыдан білу, білім алу бөлек, есею бұл бөлек. Адам академиялық тұрғыдан, интеллектуал тұрғыдан қатты дамуы мүмкін, бірақ психологиялық тұрғыдан дамуы мүмкін. Осы арасында бұл әлеуметтік желілер, интернет, телефонның әсері деп ойлаймын. Біз көп нәрсе біліп, қатты есейіп жатырмыз деп ойлаймыз. На самом деле біліміміз бар, бірақ есеюіміз жоқ. Психологиялық тұрғыдан дамуымыз жоқ та. Енді ол өмірдің заңдылығы екеуінің қатар жүре алу үшін сіз алған біліміңізді практикаға енгізуіңіз керек. Бұрынғы адамдар аз білетін еді, бірақ білген іске асыратын еді. Қазіргі адамдар көп біледі, бірақ іске асыру практикасы аз болып жатады. Осы жерден менің ойымша қақтығыс туындайды. Енді осы отбасы мәселесі туралы айтылғанда өзіңіздің басқа қандай алып қосарыңыз бір айтылмай кеткен? Отбасы мәселесінде айтылмай кеткен көп дүние бар. Негізі отбасы мәселесі ол күніге бір подкаст түсірсең де бітпейтін дүние. Бірақ мен айтып кететін нәрсе, біз балалар үшін шыдауды қойып, балалар үшін өзгеруді бастауымыз керек. Қақтығыс кезінде, конфликт кезінде әйелдің күйеуін жек көріп ажырасқысы келу нормальный нәрсе. Еркектің әйелін жек көріп ажырасқысы келу нормальный нәрсе да. Бірақ екеуі де ортада баланы қимайды. Мен қанша параларды көрдім, баланы қимайды, бала үшін жарайды дейді. Еркек әйелге шыдайды, әйел еркекке шыдайды. Бірақ шыдау бұл шешім емес. Өзгеру бұл шешім. Шын мәнінде баланы қимайсың ба, балаға жаны ашиды ма, баланың бақытты болуын қалайсың ба, жарайды қосыш, оңбағанға шыдайын емес, өзгерейін, жұмыс істейін, дамиын деген ұстаным болатын болса, менің ойымша көп проблемаларды шешуге болады. Бүкіл проблемалардың басы бұл надандық, білімсіздік. Бүкіл проблемалардың шешімі білімде. Бірақ білім деген кезде бұл TikTok-тағы, Instagram-дағы 30 секундтық, 1 минуттық роликтер емес, кәдімгідей жүйелі, академиялық, сапалы білім. Соны бір мензеп отқанымызды ұмытпау керек. Мысалы, ажырасу мәселесіне келген кезде отбасылық өмірге дайын болып шешім қабылдау қаншалықты әсер етеді деп ойлайсың? Мысалы, сен негізі әлі отбасылық өмірге дайын емессің, бірақ сен туыстарың, басқа да достарың, міне сенің жасың келді, саған үйлену керек, немесе тұрмысқа шығу керек деген секілді, орысша айтқанда бір давка жасаса, адам мысалы көзі жұмып тұрмысқа шыға салуы мүмкін деген секілді. Мысалы, менің өзім тәжірибемде, мен мысалы туыстарым көбісі енді айтады, тұрмысқа шығу керек деген секілді. Осыған қатысты не? Жасыңыз нешеде? 27-те. Неге үйленбейсіз?
әлі дайын емеспін отбасылық өмірге. Но 27-ге келіп дайын емеспін болсам, это уже вопрос. Ага, вопрос дейсіз ба? Иә, это уже психологический вопрос. Саш, менің жасым 27-те, бірақ ойым мүмкін әлі 17-те шығар. Әлі бала секілді. Мүмкін деп жатыр, мүмкін. Мен қатты терапия кіріп жатырмын. Енді сіз өзіңізге мысал бергеннен кейін мен айтып жатырмын да, 27 жасында адам уже 25-27 жас аралығында адам үйленуді ойластыру керек. Үйленетін жасқа келдім. Үйленгім келіп жатыр, бірақ қалауым бойынша жігіт жоқ. Таңдауым бойынша жігіт жоқ. Я отбасы құру керек, білем, түсінем, бірақ менің критерияме сәйкес ер азамат жоқ. Тогда окей. Енді үйленгім келіп жатыр, жасым келді деп закау попало тұрмысқа шықпайсың ғой енді. Бірақ түсінем, уақытым келді, білем, қалаймын, бірақ менде белгілі бір критерийлер бар, белгілі бір принциптер бар. Соған сәйкес ер азамат табылмай жатыр. Соны күтіп жатырмын. Это окей. Но мен 27 жасқа келдім, мүлдем үйленгім келмейді, дайын емеспін, отбасыда не болады екен, не істейді екен, алам үйленіп, не болады жалпы деген нәрселерде, жерде вопрос уже. Дұрыс айтасыз, бірақ мынандай мысалы статистикалар бар. Көп ажырасулардың себебі мысалы ерте үйленгеннен немесе ерте тұрмысқа шыққаннан деген бар. Мысалы шетелге де еліктейтін кездеріміз бар. Мысалы шетелде асықпайды ғой. Ол ерте үйлену ешқашан ажырасудың факторы емес. Дайындықсыз үйлену бұл ажырасудың факторы. Білімсіз үйлену бұл ажырасудың факторы. Өз травмаларымен, комплекстерімен, самооценкамен жұмыс істемей үйлену бұл ажырасудың факторы. Ерте үйлену бөлек, асығыс үйлену бөлек. Кейбіреулер екеуін шатастырады. Мен 21 жасында тұрмысқа шығып кеттім. Неге? Өйткені университет бітірдім, ауылға қайтқым келген жоқ, әке-шешем түрін көрген жоқ, үйіме сыйған жоқпын, жағдайымыз жаман болды. Қой құрсын қалада қалу үшін біреуге тұрмысқа шыға салдым. Бұл асығыс шешім. Жасым келді, мен өзімді жалғыз сезіндім, ешкім болған жоқ, былай қарадым, вариант жоқ. Жарайды, мен үйлене салайыншы, өзі нормальный жігіт сияқты дедім да, үйлене салдым. Бұл асығыс шешім. Сосын ерте үйлену емес. Адамдар ерте үйленуі мүмкін, бірақ соған дайын болуы мүмкін, саналы болуы мүмкін, түсінігі мол болуы мүмкін, білім алуы мүмкін, не қалайтын білуі мүмкін. Ол бөлек нәрсе. Ал асығыстық бөлек нәрсе. Мысалы мен осы жақында 3-4 аптаға неге барып келдім? Америка құрама штаттарына барып келдім. Сол жақта бізде елшіліктің бағдарламасы бір программа болды. Тәжірибе алмасу, стажировкаға бардық. Қызық, Америкада жүрген кезде Инстаграмнан бір кісі хабарласады. Ержан мырза, Америкаға келіпсіз, біз Америкада қазақ отбасы едік. Қош келдіңіз, сізді үйге қонаққа шақырайын деген едік дейді. Давайте дедім, қазақтар көрсем қуанасың, әр қазақ жалғыздың. Қонаққа бардық. Барып танысып не қылып жатсақ, мысалға сол жерде 2 пара отырды, 2 семья болды. 4-інің 3-еуі кезінде отбасылық өмірге дайындық курсы оқыған екен. Студент кезінде 4-ші курс Назарбаев университетінде мысалы сіздің курсыңызды оқыдым, 2-3 жылдан кейін үйленген кезде маған өте пайдалы болды, қажет болды. Бұл вроде бы ерте үйленді, бірақ асығыс үйленген жоқ. Ол курстан өтті, сертификатын алды, білімін жетілдірді, кітап оқыды, ізденді, қарады. Примерно болашақ жардың портретін сызды, болашақ отбасы өмірдің портретін сызды, не қалайтынын білді, кімді қалайтынын білді. Сөйтіп үйленгеннен кейін онда адамдардың бақытсыз болу ықтималы өте-өте төмен. Тәжірибеңізде болған бір ерекше есіңізде қалып кеткен жағдайларды айтып өтесіз бе? Осымен қорытындыласақ болады сұхбатымызды. Ерекше жағдай бұл, наверное, не болған шығар, 2 ерлі-зайыптылардың екеуінің бір уақытта бір-біріне измена жасап жүруі. Бұл мені өте таңғалдырды. Бір жағынан күйеуі біраз уақыт басқа бір әйелмен қарым-қатынаста байланыста жүрді. И параллельно әйелі, причем өзінен жасы кішкентай жігітпен тоже қарым-қатынас, эмоциялық бір байланыста жүрді. И екеуі де жұбайынан ала алмаған нәрсені сыртта іздей бастады. Уақытша ол нәрсе беріп отырды. Бірақ енді сіз мынандай да, сіз жұбайыңызға жылулық бермесеңіз, ол жылулықты сырттан іздейді. Бұл бір заңдылық. Мейлі әйелі болсын, мейлі ер кісі болсын, оны қалайды. Сөйтіп күйеуі бірінші біліп қояды әйелінің басқа жігітпен сөйлесіп жүргенін.
қатты ашуланады, ұрсады, хайуай, айқай шу, үйтеді, бүйтеді. И одан кейін моментті қолданып отырып, негізі мен де басқа бір әйелмен кездесіп жүргем, бүйткем. Негізі ер азамат ертерек бастаған. Соған әйелі қатты ашуланып, жынданып, ажырасқысы келген, қатты өкпе. Вот почему негізі менің изменама сен кінәлісің деді. Сен ана әйелмен жүрген үшін маған жылылық бермеді, маған жылылық бермеген үшін мен оны сыртта, то есть уязвимый болдым да, осы нәрсеге әсерленіп қалдым деп келтірді. Бірақ екеуі негізі жастары үлкен кісі еді, 45-тен асқан кісілер, 4 баласы бар, қателеспесем, балалары уже өсіп қалған. И айналып келген кезде олар екеуі отбасын таңдады, бір-бірін таңдады. Сөйтіп арнайы психотерапиядан өтіп, травмаларды, реніштерді емдеді. Одан кейін осы жағдайға алып келген себептерді анықтады и оны болдырмаудың жолдарын үйренді. Содан кейін татуласып, бірге тұрып өтті. Ну, насколько я знаю, енді біз артынан тексермейміз, бірақ насколько я знаю, ары қарай отбасын сақтап, бақытты, тату өмір сүріп кетті да. Ол мен үшін ерекше болды. Әшейінде күйеуі көзге шөп салады, әйелі біліп қояды, әйелі көзге шөп салады, ондай жағдайларда болып тұрады, күйеуі біліп қояды деген сияқты. Ана жақта параллельно екеуі болғаннан кейін өте бір. Ал мысалы консультацияңызда болды мына отбасыға көмектесе алмайды екенсің деген секілді болды ма? Олар соншалықты ушығып кеткені жағдайлар қарым-қатынасында? Өте сирек. Бірақ қандай себептер болды? Қандай себептер, когда екеуінің біреуі терапияға қаламай келсе. Жақсы. Ал қалап, қызығып, ақша төлеп келсе, сақтап қалғымыз келеді, бірақ бізге мына кедергі, солар жеңуге көмектесіңізші деп жатыр ғой. Қалау, мотивация болу өте маңызды фактор. Соған уже опираясь, тапсырмалар орындалады, жаттығулар істелінеді, компромисске барынады, и терапия өз нәтижесін көрсетеді. Ал біреу қалап, екіншісі қаламай келетін болса, тогда онда жерде қиын. Жақсы, сізге соңғы сұрағым, біздің қазір жасыр емес, қазақ қоғамында бізде мысалы әйелге адам ретінде емес, оған ана, жар ретінде қарайды, көбінесе. Осыған қатысты не айтасыз? Біз осыған келу керек бізбе. Мысалы әйел адамға бірінші адам ретінде қарау. Сосын барып ана, жар деген секілді. Ана, жар адам емес пе? Яғни бұл түсінік дұрыс емес. Жоқ, ана, жар болып адам емес пе? Рөлі бұл жерде. Тұлға ретінде қарау. Личность ретінде, ешқандай рольсіз адам ретінде, тұлға ретінде қарау. Өйткені ана болу да адам, жар болу да бұл адам. Бірақ тұлға ретінде қарау. Ондай нәрсе маңызды, бірақ мен сізге бір қызық статистика айтайын ба? Зерттеулерге сүйенетін болсақ, әйелдің жеке өзінің бақыты үшін тұлға болу жеткілікті емес. Әйелдер 80% өз бақытын отбасы құрумен, біреумен интимдік жақсы қарым-қатынаста болумен байланыстырады. Қаншалықты карьера, мансап, кәсіп жасаса да, қасында серігі, отбасы, балдар болмаса, ол әйелдерде всегда комплекс неполноценности болады. Өзіне көңілі толмайды бәрібір. Қызық статистика. Ер азаматтарда ондай емес. Мысалға, даже қоғамның да соған байланысты әйелден ожиданиясы бар. Әйелдер өзін солай тоже бағалайды. Мысалға, жалғыз болып, барлық нәрсе жетіп, бірақ мен күшті бақыттымын деп жатқан әйелдер өте аз. Скорее всего, инстаграмға ғана айтады. Бірақ айналып келген кезде сен зәулім үйге кешке келіп, жалғыз болатын болса, қасында ешкім болмайтын болса, бұл адамға мейлі әйел болсын, мейлі ер азамат болсын, қатты көңілін толтырмайды, қатты қанағаттандырмайды. Жақын қарым-қатынаста адам керек. Поэтому біз мына нәрсені ескеруіміз керек. Ер азаматты да біз рөлдермен бағалаймыз. Қандай әкесің, қандай жарсың, қандай кәсіпкерсің, қандай қызметкерсің жұмыста, қандай доссың. И адамдарды негізі тұлға қылатын нәрсе рөлдер. Сен қоғамда, әлеуметте ешқандай рөл алмайтын болса, ешқандай жауапкершілік алмайсың деген сөз. Ешқандай жауапкершілік алмайтын болса, қайдан тұлға боласың? Мәселе осы көзқарастан қарау керек. Поэтому мен анамын, мен жармын, мен әйелмін, мен келінмін. Бұл менің қоғамда, отбасыда белгілі бір рөлдерім. Бірақ бұған қоса мен керемет актриса бола аламын. Бұған қоса мен керемет кәсіпкер бола аламын. Бұған қоса мен керемет мемлекет қызметкер боламын. Ол да бір рөл. Әйтпесе сен тек қана, не знаю, кәсіпкер ретінде қарайтын болса, ақша табатын машина ретінде қарайтын болса, сонда сен тұлғалығын жоғалып қалады ғой. Ал тұлға бұл әртүрлі рөлдердің қосындысы бізді тұлға қылады.
бізді тұлға қылады. Біз рольсіз тұлға бола алмайды. Ешқандай роль жоқ деген сөз, жауапкершілік жоқ деген сөз. Мына нәрсе ойыңызбен мен келісем, белгілі бір деңгейде кейбір әйелдер осы бірнеше рольдің төңірегінде қалып қояды. Мысалы? Тек қана ана болады, ештеңемен айналыспайды. Тек қана келін болады, ештеңемен айналыспайды. Мен 20 жыл бойы келін болдым дейді. 20 жыл болды, тек қана келін бол деді. Жұмыс істе, оқуға бар, шетелге бар, магистратура жаса, блогпен айналыс, биге қатыс, дамыт өзіңді. Ол жағынан ешкім сені мәдени қоғамда шектей алмайды. Бірақ мен мынаны істеу үшін келіндік рөлден құтылуым керек. Мен мынаны істеу үшін маған аналық роль кедергі. Негізі мен күшті болатын едім, әйел деген роль мені бұзды. Бұл дұрыс емес. Бұл дұрыс емес. Ол сенің өміріндегі рольдердің біреуі, ол саған құндылық қосады. Бірақ тек қана солармен шектеліп қалатын болсаң, тогда өзіне де, өмірге де, басқаға да көңіл толмай нереализован болып жүресің. Жақсы, рахмет Ержан мырза, сізге уақыт бөліп сұхбат бергеніңізге. Сіздерге рахмет. Келіп тұрыңыздар, үй болса, көріскенше.